Қыздар, баршаларыңызға сәлем. Бүгін бестің шайына осындай керемет тіспасардың рецептімен бөліскім келеді. Дайындалуы өте тез. Бұның ең жақсысы, салмасына қыздар кез келген нәрсені қоса беруге болады. Лаваш арқылы жасалады. Ол үшін алдыменен лавашымызды дайындап аламыз. Менде осындай дөңгелек армян лавашы. Мен 2 лавашты қолдандым. Жалпы менде лаваштың размері кішкентай болды. Сол себепті бір лаваштан менде жалпы 3 осындай жаңағы конверт шығатын болды. Бір лавашты мен 3-ке бөлдім. Жалпы қолданған лавашыңызды өзіңіздің қалауыңыз бойынша қандай размерде қалайсыз, сондай етіп бөлуге болады. Тіпті үлкен конверт қылдырып жасауға да болады. Мен бірақ осындай кішкентай армян лавашын 3-ке бөлдім. 2 лаваштан сонда менде жалпы 6 дана шықты. Қыздар, салмасына мен шұжықпенен, яғни ірімшікті қолдандым. Бірақ сіздер кез келген нәрсені қолдана берулеріңізге болады. Жаңа қызанақ, қияр қосуға болады, тұздалған қияр қосуға болады, тіпті нутелла жағып, банан қосып, сондай тәтті жаңағы тіспастарды жасауға болады. Алдыменен осылай бөліп алдым. Кейін мен кетчуп жақтым, бірақ сіздер майонез, қаймақ, грек йогуртын жағуларыңызға болады, барлығы сіздердің қалауларыңыз бойынша. Ортасына жаңағы салманы саласыздар да, осылайнан айналдырып отырып, яғни 3 бұрышты етіп жабасыздар. Жалпы қыздар, мен кеңес беремін, ұшын аздап жаңағы су жағып жапсаңыздар, ол ашыла бермейді. Мен неге екенін білмеймін, дәл осы видео рецепт жасаған кезде қолданбаппын оны. Сулап жүрсеңіздер, ол жақсы жабысатын болады. Міне тағы да көрсетемін. Яғни азғантай мөлшерде мен былай кетчуп жақтым. Мен өз басым жаңағы майонезді ұнатпағандықтан қолданған жоқпын. Кейін осылайынан шетіне салмасын саламын. Және былайынан 3 бұрышты етіп, шеттерінен 3 бұрышты етіп отсаңыздар, өзі былай бұралып отырады. Сөйтіп жаңағы барлығын жасап шығасыздар. Кейін табамызды қыздырамыз. Табамызға азғантай ғана мөлшерде, яғни өсімдік майын құямыз да, жаңағы табада қыздырып пісіріп алатын боламыз. Мен барлығын жасадым. Тағы да айтайын, қыздар, салмасына кез келген үйде қандай жаңағы бар, соны қолдана берулеріңізге болады. Дайындалуы өте тез, жаңағы керемет тіспасар, менің ойымша, тіпті таңғы асқа да пісірсеңіздер де болады. Жалпы маған осында тез дайындалатын тамақтар қатты ұнайды. Сондықтан осындайларды мен жиі пісіремін. Міне шетіне қоям, тез айналдырып отырам да, шетін жаңағы шеті жабыспай жатса, қыздар, мен жаңағы айтқандай аздап сулап жіберіп жатсаңыздар, лаваш жабысып қалады. Табамды қыздырдым, азғантай мөлшерде, яғни май қойып қойдым. Қазір осыны жаңағы табаға салып, 1 минут жетер-жетпес, тіпті 30 секундтың ішінде ол тез қызады. Тез қыздырып аласыздар. Және де бұны ыстықтай жеген өте дәмді, суықтай жесеңіздер де болады. Тағы да айтам, салмасын әртүрлі істеуге болады. Тәтті салмада жасасаңыздар да болады. Өте күшті болып шығады. Міне осылайынан табаға саламдағы 30 секундтан кейін аударып отырасыздар. Арғы жағы жаңағы алтын түстес болып пісуі тиіс. Керемет болып шығады. Менде жалпы 2 армян лавашынан 6 дана шықты. Міне осындай болып шығады. Тағы да айтам, қыздар, міндетті түрде шетін су, жаңағы аздап су жағып жапсаңыздар, менде ашылып кетпейді. Міне осындай керемет болып шығады. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Таңғы асқа болсын, бестің шайына болсын, керемет тіспасар. Өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әртүрлі жаңағы начинканы қосуға болады. Ас болсын.